Тоқта, Есала. Бізді өткенде алдаған еді, өйткені біз көті боқты жете бағалай алмадық. Қазір бәрі басқаша. Бұл жер үй емес оған, ол шошығаннан сатайын деп тұр. Және жоспары жоқ оның. Орныңа мен ойлайын, жарай ма? Рахмет. Балақай! Иә? Білесің бе, сені атып тастаудан маған үлкен қуаныш жоқ. Сенің кішкентайлығың маған мәселе тудырмайды. Түсінесің бе? Бірақ біз асығудамыз. Келісейік. Сен бізге фотоаппаратыңды лақтырасың. Сонымен біз саған тиіспейміз. Біз жайлы ешқашан естімейсің. Бола ма? Рас айтасың ба? Уәде берем. Нан ұрсын, Құдай ұрсын. Жарайды. Қане, балақай? Лақтыр. Дәл тиді. Неше саусақ көрсетіп тұрмын, Марк? 8. Жарайды, балақай. Кірпіш атқың келіп тұр ма? Қане, және біреуін ат. Екеуміз. Егер бар қолыңнан келген осы болса, сорың құрды дей бер. Тағы бар ма? Марф, тұр кәне. Басқа кірпіші жоқ оның. Бітті. Қане? Не? Не? Жетер! Ешкімнің дәті бармайды маған кірпіш лақтыруға. Марф, тұр кәне. Сен алдынан барасың, мен артынан. Гарри! Гарри! Гарри!